Армысыздар ағайын, эфирде білу маңызды хабары. Бүгін біз борышкерлер мәселесін қарастыратын боламыз. Ал студиямыздың қонағы Нұрғали Аңдасов. Қазақстан Республикасы Әділет Министрлігі сот актілерін орындау департаменті жеке сот орындаушылар қызметін ұйымдастыру басқармасының басшысы. Қош келдіңіз. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Бізбен хабарласып, өз сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Сонымен Нұрғали Есіркепұлы, Қазақстан Республикасы бойынша борышкерлердің нақты саны мен қарыз сомасы қандай? Және бұл борыштардың түрлері қалай болып бөлінеді? Осыдан бастасақ бүгінгі сұхбатымызды. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Журналист мына сұрағыңызға рахмет. Мынау бұл борышкерлер айтатын болсақ, бүгінгі күнде Әділет министрлігінде 2,640,000-ға жуық атқару құжаты бар. Ол сомасына келетін болсақ, 3 триллионды құрайды. Оның ішінде қазір бүгінгі күнге дейін орындалғаны 1,200,000 атқарушы орындалды. Атқаруда қалған атқарушы жоқтар қазіргі таңда 1,449,000-нан астам атқарушы бар. Оның ішінде сомасы келетін болсақ 2 триллионнан астам атқарушы бар. Статистика келетін болсақ, қазіргі таңда атқарушы жоқтар. Оның ішінде бағанағы айтып өтсек, салық болсын, алимент, әлеуметтік мәселе, алимент қазір өте қолға алып отыр мемлекетіміз қазір. Алимент бойынша қазір таңда атқарылып жатыр 182,000 атқарылып жатыр болған. Қазіргі бүгінгі күнге дейін атқарылып жатыр 132,000 атқарылып жатыр бар. Қазіргі таңда орындауда. Бұл алимент бойынша көптеген жұмыс жүргізілуде. Егер айтып кететін болсақ, мынау салық болсын, банк бойынша. Банк бойынша көп атқарылып жатыр, 132,000-ға жуық атқарылып жатыр бар біздің қазір осы мемлекетімізде. Оның ішіндегі көп атқарылып жатқандығы орындау барысында. Себебі оның ішінде көбісі жеке сот орындаушыларда. Себебі 2016 жылдан бері атқарылып жатқан банктің бағанағы жеке тұлғалар бойынша атқарылып жатқандары жеке сот орындаушыларға берілген. Себебі мемлекет сот орындаушы оны қабылдай алмайды заң бойынша. 2016 жылы заң қабылданды, сонда жұмысты жүргізіп жатыр. Егер салыққа келетін болсақ, салық бойынша қазір білесіздер, мүліктік салық бар, жер салығы бар. Сол салықтар бойынша көп азаматтар өзі біле бермейді атқарылып жатқан бар екен. Сол үшін азаматтар өздері Әділет министрлігінің жеке сайтына кіріп, өздерінің керек мәліметін алуға болады. Яғни қандай салық бар екені, себебі олар өздері қарыз болмауға тырысу керек. Себебі борышкер болатын болса, ол шектеу қойылады оларға. Шетелге шығуға шектеу қойылады. Және де ол бір кәсіппен айналысатын болса, егер неге қатысамайды, қалай айтсам болады. Кедергі болады. Енді жаңа алимент деп айттыңыз, осыған байланысты біздің бір видео материал бар. Соған бір құлақ тұрып, бағдарламамыз ары қарай жалғасақ. Мен 7 баланың анасымын. Біз күйеуіммен ажырасқаннан бері 10 жыл өтті. Алимент төлемейді, вообще келмейді. Неліктен алимент төлемейді? Ақшам жоқ деп шығады. Не себеп айтады? Табыс жоқ дейді, ол жеке меншік болғанымен ол табыс жоқ дейді. Мүмкін жұмысы шығар, жағдайы жоқ шығар төлеуге. Жұмысы бар ғой, мен білем ғой. Бірге жұмыс істегеннен кейін білем ғой, табысы бар. Енді бізде мына алимент мәселесі өкінішке қарай жаңа өзіңіз айтқандай өте өзекті мәселе болып отыр. Осыған байланысты не деуге болады? Жалпы Қазақстан бойынша алимент төлемей жүрген азаматтардың саны қанша және олармен қалай жұмыс жүргізіліп жатыр қазіргі уақытта? Рахмет, бағана айтып кеттім алдында. 132,000 атқарылып жатыр бар. Қазір Әділет министрлігімен бас прокуратурамен бірлесіп алимент төлемеуге қарсы 30 нақты қадам деген жоспар бар. Жоспар. Сол жоспар екі министрліктің Әділет министрлігімен бас прокуратурамен жоспар бойынша жұмыспен қамту орталығына бұйрығымыз бар бірге. Осы бұйрық қазір бірге жұмыс істеуде. Осы жылдың аяғына дейін бұйрыққа қол қойылатын болса, 2017 жылдан бастап борышкерлерді мәжбүрлеп жұмысқа тұрғызамыз. Сол бойынша көптеген жұмыс жүргізіледі. Енді бізге осы мәселеге байланысты хабарласып отырған алғашқы көрерменіміз бар екен. Сол телефон сауалына кезек берсек. Иә, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Тыңдап тұрмыз. Сұрағыңызды қоя берсеңіз болады. Алло. Иә, тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сұрағыңызды қойсаңыз болады. Тыңдап тұрмыз.
алимент жөнінде айтайын деп едім ғой. Иә. Қызым екі баласымен 4 жыл болды, ажырасқан. Иә, иә, ары қарай. Сұрағыңыз нақты қойсаңыз. Енді осы кезге. Осы кезге дейін бірде-бір сом ақша төлемеген. Қызымды мына әке шешесі екі баласымен асырап жатырмыз. Қалай өндіріп алуға болады Шымкенттің азаматы? Бұған қатысты не деуге болады енді? Егер атқару құжаты жеке сотынан болатын болса, или мемлекет сотынан болатын болса, екеуін біреуін болатын болса, ол азамат төлеуге міндетті. Егер төлемен жатады, оны әкімшілік жауапқа тартылады, әкімшілік құқық кодексі бойынша немесе қылмыстық жауапқа тартылады. Ал болмаса, жұмыс істемейтін болса, оның жұмыс орны болмаса, мүлікі болмаса, сонда әрекет істейміз. Мүлікі болатын болса, онда соның осы күнге дейін төленбеген қарыздан 3 жылға дейін есептеп, жұмыссыздық бойынша қазір есептейді или жұмыс бағамен есептейді. Екі балаға 33% төлеуге міндетті. Сол бойынша қарызы бойынша қаулы шығарып, сонда қаулы шығарып, сол бойынша орындауға міндетті. Сол үшін оны аты жөн осы эфирден кейін айтса, біз оны ары қарай жұмыс істеуге тырысамыз, оны орындаймыз. Бұл азаматша енді сотқа жүгіну керек пе? Қалай істеуге болады? Егер атқару құжаты болатын болса, шешім болу керек, или бұйрық болу керек. Шешім или бұйрық болады. Бұйрық болатын болса, бұйрықты алып келіп өткізу керек. Жеке сот орындаушысына немесе мемлекеттік? Жоқ, жеке сот орындаушысына. Жеке сот орындаушысына жүгіну керек, соның қызметіне сүйену керек. Ол қай жерде борышкердің тұрақты мекенжайы бойынша сол жерге тапсыру керек. Шағым түсіру керек. Шағым түсіру керек. Содан бастап жұмыс істейді. Енді бізге тағы хабарласып отырған көрермен бар екен. Иә, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Менің сұрағым мындай. Если алиментик сотталып түрмеде отырса, қалай алуға болады? Иә, бұл да бір өзекті мәселе, өмірде кездесетін жағдай. Ондай бізде атқарушы отыр қазіргі көп, айтсам болады. Себебі борышкер болып отырып, қылмыспен жаза өтеу орнында жаза өтеп отырса, сол кезде ол борышкерді сол отырған жерінде жұмыспен қамтиды. Өзінің жұмыс бар. Сол жұмыспен қамтып, сол жерден өзінің айлығынан ұстап отырады ай сайын. Атқару құжаты болса, сол істеуге болады. Ол үшін де осындай шағым немесе арыз түсіру керек пе? Қалай істеу керек бұл азаматтарға? Арыз түсіру керек емес. Егер атқару құжаты орнында болса, сот орындаушы оның қай жерде жазылып өтіп жатыр, сол жерге атқару құжатын жіберуге міндетті. Демек хабарласқан көрерменіміз жеке сот орындаушысына барып, мәселенің мән-жайын түсіндіріп, кісінің қызметіне жүгіну керек қой. Жүгіну керек, иә. Рахмет. Енді келесі тағы мынандай маңызды сауал. Борышкердің тұрақты табысын көрсету мәселесі, иә? Мысалы, зейнетақы қорына кететін қаржы мөлшерімен есептейді ғой. Ал егер сол борышкер азамат өзінің табысын әдейі қолдан төмен етіп көрсететін болса, оны дәлелдеу немесе ол істі жүргізу қаншалықты қазіргі уақытта тиімді болып отыр? Себебі қазір барлығы автоматтық жүйе. Ол борышкер өзінің табысын ол жұмыс істейтін болса, өзінің зейнетақы қорынан көрсетіп тұрады. Сол көрсетілген зейнетақы бойынша айлық ұсталады. Ол себебі қазір барлық жерде ашық көрсетілген. Оны жасыру қазіргі қиын дейсіз бе? Қиын болып тұр қазір. Енді бізге тағы хабарласып отырған көрермен бар екен. Иә, тыңдап тұрмыз. Сіз тікелей эфирде сұрағыңызды қойсаңыз болады. Алло. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Мен Тараз қаласынан звондап тұр едім. Екі балаға алимент өндірілген, 5 жыл болды, ешқандай взыскание жүргізілмейді. 3 айдан кейін барып прокуратураға арыз тастасам, тексеру барысында 7000 теңге, 5000 теңге екі балаға төліп кетеді, сонымен оған ешқандай шара қолдан алмайды. Официально ешеде жұмыс істемеймін дейді. Бұлай табысы бар, себебі мен онымен тұрған кезде де жұмыс істеймін. Адам 40-қа келген адам жұмыс істемеу мүмкін емес қой, өзінің ішетін жейтін тамағын да тауып отқан адам. Былай көрсетпейді, доходтарын скрывать етеді. Екі балаға мүлдем келмейді да, хабарласпайды да, төлемейді да. Лишь бы 3 ай срок өтіп кетпеу үшін 5000 теңге, 7000 теңге тастап береді екі балаға. Рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Енді жаңағы айтқан мәселе ғой. Табысты жасыру. Енді бұл жерде табыс жасыру борышкерлердің көбісі жұмыс істеуге тырысады. Себебі жұмыс істемейтін азаматқа 106000 теңге көрсетілген. Сол 106000 теңгенің ішіндегі 33% ұстайды. Ал жұмыс істейтін болса, қазір білесіздер, айлық төмен, сондай болады. Сол үшін қазіргі борышкердің көбі жұмыс істеуге тырысады. Егер
3 айдан асатын болса, оны әкімшілік жауапкершілікке, ағыр қылмысы жауапқа тартуға мүмкін. Енді бізде тек борышкер деген алимент қан емес, бұл несие салық мәселесі де осыған келіп тіреледі. Енді осы орайда осы мәселеге де тоқталсақ жаңағы несие мәселесі, немесе жаңағы салық мәселесі. Осы екеуін қайтармаудың салдары қандай, бұған қатысты не деген болады? Бұл жағынан алғанда қазіргі мына жеке сот орындаушыларының қызметі қандай болу керек, және азаматтардың азаматтық саналылығы дейміз бе? Осы қандай деңгейде болу керек? Осыған біз қандай жауапкершілікпен қарауымыз керек? Себебі экранның ар жағында отырған ер азаматтар, немесе сол өзінің қарызынан кішкене бас тартып жүрген азаматтарға сіз не дейсіз? Осы көгілдір экранында қандай ақыл кеңес бересіз? Айта кетсем, заң алдында бәріміз теңбіз. Ол конституция көрсетілген. Енді әрбір адам өзінің қарызын төлеуге міндетті. Төлемеген жағдайда ол үшін заңда қарастырылған әкімшілік жауапкершілікке тарту, қылмыстық жауапкершілікке тарту және де бір Қазақстаннан шығуға шек қояды. Сондай мәселелер бар. Сол үшін әрбір азамат өзінің қарызын уақытылы төлеген дұрыс. Себебі қазір бүкіл атқару жоттары жеке сот орындаушыға берілген. Сол үшін жеке сот орындаушы әр істі өзінің алып қозғаған кезде ол өзінің үстемақысын алады бұл жерде. Ол жерде 3%-дан 25%-ға дейін көрсетілген үкіметтің қаулысымен. Сол үшін өздеріңіздің ақшаларын халқым өзі уақыт төлеген дұрыс. Төлемесең өзінің үстінен төлейтін. Ол үстінен тағы қарыз болып жамала береді. Жамала береді. Енді тағы мынандай маңызды сауал. Жаңағы шетелге шығармау механизмі бар дедіңіз ғой. Мен бір мысал білем. Бір азамат шетелге кетіп бара жатқан. Ол қарызды өзі әдейі төлемей жүрген емес. Ол төлеуге дайын еді. Бірақ оның ондай қарыз бар екенін білмеген. Мысалы бұл мына неге байланысты? Салыққа байланысты. Содан аэропортқа барған кезде алдынан шығып, жоқ сіз ұшпайсыз, билеті, визасы бәрі дайын болған кезде сыртта қалып қалған, самолетке отыра алмаған. Барып төліп, кейін билеттің бәрін ауыстырып, шығындалып кеткен. Бірақ осыны алдын ала білуге, немесе алдын ала ақпарат алатын сайт, немесе бір ақпарат құралы бар ма? Себебі осындай азаматтар кейде көп кездесіп жатады. Осының механизмін түсіндіріп берсеңіз. Толықтырып айтқаным осы мәселені. Бұл мәселе бойынша өзіміздің заңымыз атқарушы іс жүргізу сот орындаушы мәртебесі туралы заңының 30-шы бабы көрсетілген. Ол жерде екі бөлінеді. Жеке тұлға, заңды тұлға. Жеке тұлғаға 20 айлық есептік көрсеткіштен ол 40 мың теңгенің үстінде, ал заңды тұлға 40 айлық есептік көрсеткіш, ол 80-ден жоғары. Одан жоғары болса, 80-ден жоғары болса, онда оған міндетті түрде шек қойылады. Шетелге шыға алмайды. Шетелге шыға алмайды. Жеке азамат 40 мың теңгеден жоғары қарызы болса, ал заңды тұлға 80 мыңнан, солай көрсетілген заңда. Егер әрбір азамат сот орындаушы атқарушы органның қозғаған кезде ол әрбір істеген іс-әрекет туралы борышкерге хабарлауға міндетті. Ол жерде бір екі мәселе бар. Бір атқарушы орган тез орындаған кезде ғана ол сот орындаушы міндетті емес. Мүлікке тыйым салған кезде, соңғы кезде, ал қалған уақыттың бәрінде борышкерге, талапкерге әр істеген ісі бойынша хабарлап тұруға тиіс. Ал егер жеке сот орындаушы хабарласпаған борышкер болады ғой. Мысалы оған ешкім шағым түсірмеген, мынау салық төлемей жатыр деп мысалы, салық органы. Онда ол қалай болады? Ол себебі өзінің салығы бар екен, немесе бір жерде жабылмаған өзінің бір несиесі бар екен, білмеуі мүмкін. Ұмытып кетуі мүмкін адам мысалы. Күнделікті тіршілікпен жүріп, немесе сондай жағдайда мысалы аэропортқа келгенде одан қолхат алып, немесе келгенге мен міндетті түрде төлеймін немесе деп, ондай мүмкіндік жоқ. Ондай мүмкіндік жоқ. Себебі ол қарыз төлегеннен кейін барып сот орындаушы қаулы шығарады. Қаулы әділет қаулыны әділет департаментімен қарастырылып, қаулы қазіргі электрондық немен төрелікпен жіберіледі. Сонда шешіледі. Ұлттық қауіпсіздік комитетімен шешіледі. ЕГОФ порталында бұл бар ма? ЕГОФ порталында бар. Әрбір азамат өзінің қарызын, өзінің борышкер болсын, борышкер болмасын әр шетелге шығарған кезде әділет департаментінің, әділет министрлігінің сайтына кіріп, сол жерден өзіне керек мәліметті алуға міндет болады. Себебі барлығы оған көрсетілген. Енді қарыз мәселесі өте маңызды. Осындай маңызды мәселеге байланысты келіп, толық ақпарат бергеніңізге көп рахмет. Сіздің жұмыстарыңызға тек табыс тілейміз. Бізге берілген осы 15 минут уақытта аяқталды. Жұмыстарыңыз табысты болсын деген тілекпен бүгінгі бағдарламаны аяқтауға рұқсат етсеңіз. Көп рахмет сізге. Рахмет сізге. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық.